100'den astam oyulduk turgun havul amanatı bağdarlaması boyunca nesiye alıp isim bastağın. Kasıp aşkandardın deni kıs ösimdik şaruvaşlığına mən beri otıra. Bağdarlamanın iyiligin körüp otırgandardın arasında köp balalı analar da var. Әлия Исимғалиева көп балалы ана. Ол Шығанақ Берсеев ауылдық округінің Қаратал елді мекенінде тұрады. Біраздан бері ауыл балабақшасында күтуші болып жұмыс істейді. Ал кәсіп ашу туралы ойын ауыл аманаты бағдарламасын естіген бойда бірден іске асырған. Бизнестегі бағытын білікті мамандардың кеңесімен таңдадым дейді ол. Ақылдаса келе Әлияның отбасы құс шаруашылығын өрдетуді жөн көрген. Бүгінде қаз, үйрек, тауықтың түрлі тұқымын өсіріп отыр. 2 миллион жарымға бағалады, со алдық бұйырса. Soyunda olsa kız alganımız, kız şarvaşlığa üyrektir var, sözün kazın iki türü var, tavuktan da üç dört türü var. Gelu üyrek aldık, 200 kaz aldık. Kazın iki türünün aldık, linda, landa deyken. Al sözün tavuktan, adler deyken tavuktan aldık, kuchin deyken tavuktan aldık, sözün kendim kazakı damaşın tavuk var o. Son aldık. Üyrektirde kamayımızda bulik. Jemdeyimiz bir aydayı. Sudan giyin bir soyamız. Al sosun keliş yılgıga kazlarda tozu soyamız. Keliş yılgıga özümüzge jana tuxum alıp kalu üçün bir şamal alıp kalamız. Bastıramız o sebebi köyütümüz gerek. Соған шамал алып қалғанбыз, қалғанын бұйырса сатамыз. Әлияның ауылдасы Гүлзат Уелбаева да ауыл аманаты жобасы арқылы өз бизнесін ашқан жандардың бірі. Ол бағдарлама арқылы тігіншілік үшін 1 миллион 600 мың теңге қаражат алды. Сапалы жұмыс үшін ауылдастарынан сұраныс артқан. Шебер көрпе, көпшік, киім кешек тігіп, түрлі тапсырысты орындап отыр. Болашаққа деген жоспары да ауқымды. Өзім үйден тігем, өзіме ермек уақытым болған уақытта солай тігіп сүйттім, содан кейін осы ауыл аманатынан ақша 2% ақша беріп атқасын, сол ауыл аманатынан 2%-пен алдым. Дамыту үшін, ары қарай өз-өзімді не істеу үшін. Заказдар бар, жақсы, Аллаға шүкір. Заказдар алып, үйден тігіп жатырмын. Тақиялар. Осы ауылдан, осы ауылдың ішінен келіп атыр заказ. Көрпеге, жаңадай, жайма-жаятын не нелер, бес құралдар тігіп атырмын, тақия тігіп атырмын, соларға заказ көп. Заказ алып атырмын, шүкір Аллаға. Ал жас кәсіпкер Айшолпан Тапашеваның ашқан ветеринарлық ісі аудан орталығында орналасқан. Оқуды үздікпен бітірген ол бірден Ойыл ауданынан ветеринарлық дәріхана ашқан. Ауыл шаруашылығы ілгері дамыған аудан үшін бұл таптырмас дүние. Жас кәсіпкер дәрі-дәрмек сатып қана қоймай, қажет кеңес беріп ауылдастарының кәдесіне жарап отыр. 3,5 миллион теңге алған болатын, 2,5%-пен бастаған адамға өте жақсы мүмкіндік, себебі сол арқылы бір жағынан ең бастысы мен ассортиментімді кеңейттім, себебі білесіздер біздің Ойылдың халқы малмен отырған халық, яғни ауыл шаруашылығы өте жоғары деңгейде дамыған. Міндетті түрде біз малдың ветеринар санитарлық талаптарға сай болуы, олардың денсаулығына уақытылы қаралу үшін осындай дәрілердің халыққа өте жоғары сұранысқа ие. Ойыл ауданы бойынша ауыл аманаты бағдарламасы арқылы 129 өтініш қабылданып, 101 ауыл тұрғыны несие алды. Оның ішінде 36 жоба құс шаруашылығы бойынша, 19-ы өсімдік, ал 46 адам шағын және орта бизнес бағытында. Ойылдықтарға бизнес үшін жалпы соммасы 300 миллион теңге қаражат берілді. Амангелді Атабайұлы, Николай Сырбов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.